саламатсыздар ма студенттер бүгінгі дәрістің тақырыбы қолданбалы бағдарламалар және мәліметтердің тәуелсіздігін қамтамасыз ету бүгінгі дәрісте қарастырылатын негізгі сұрақтар бірінші логикалық толықтылықты қорғау екінші физикалық толықтылықты қорғау үшінші транзакция механизмі жалпы мәліметтер қорын басқару жүйесінің екі негізгі функциясы бар біріншісі құрылатын мәліметтер қорының құрылымының анықтамасы оның инициализациясы және бастапқы жүктемені жүргізу көпшілік заманауи мәліметтер қорын басқару жүйелері мәліметтер қоры кестелерінің жиынтығы түрінде беріледі қарастырылатын функция жадыда кестені құрылымын сипаттауға және құруға кестеде мәліметтердің бастапқы жүктемесін жүргізуге мүмкіндік береді екіншіден қолданушыларға мәліметтермен күрделі әрекеттер жасау мүмкіндігі берілу яғни қажетті мәліметтерді іріктеу есептеулерді орындау енгізу шығару интерфейсін жасақтау визуализациялау тағы басқа мәліметтер қорын басқару жүйелеріндегі мұндай мүмкіндіктер қордың құрамына кіретін арнайы бағдарламалау тілін қолдану негізінде немесе графикалық интерфейс көмегімен беріледі осы мәліметтер қорымен жұмысты орындау барысында ә, мәліметтер қорында екі тәуелсіз көзқарас қалыптасады біріншісі мәліметтерді логикалық ұсынуды іске асыратын және қолданбалы бағдарламалардағы оның бейнесі қолданушы көзқарасын және жүйе көзқарасы екіншіден эем жатысында мәліметтерді физикалық ұсынуды қолдау мүмкіндігі болып табылады осыған ә, байланысты логикалық толықтылықты қорғау және физикалық толықтылықты қорғау ұғымдары пайда болады енді осы ұғымдарға тоқталып өтейік біріншіден мәліметтер қорының логикалық толықтылығын қорғау мәліметтердің логикалық тәуелсіздігін қамтамасыз ету мәліметтерді сақтаудың логикалық құрылымын өзгертуді қажет етпей мәліметтер қорын логикалық ұсынуын өзгерту мүмкіндігін береді ол белгілі бір шектерде жүзеге асады осылайша қолданбалы бағдарламада мәліметтердің логикалық ұсынуын өзгерту мәліметтерді сақтау құрылымының өзгеруіне алып келмейді осы функцияны жүзеге асырудың негізгі мақсаты мәліметтер қорында мәліметтердің нақтылығын көтеру болып табылады мәліметтердің нақтылығы деп отырғанымыз оларды мәліметтер қорына енгізу кезінде немесе теріс мәліметтерді мәліметтер қорынан алатын және енгізетін мәліметтерді өңдеу үрдістерінің заңсыз әрекеттері кезінде бұзылуы мүмкін жүйедегі мәліметтердің нақтылығын көтеру үшін белгілі бір жағдайда толықтық шектеулер жарияланады яғни логикалық толықтық шектеулері осылайша барлық заманауи мәліметтер қорын басқару жүйелері құрылымын құру кезінде сипатталған енгізілетін мәліметтердің олардың типіне сәйкестігі тексеріледі мысалы жүйе сандық типтегі өріске символдық типті ә, немесе күн, дата типін тағы басқаларды енгізуге жол бермейді мұндай жағдайларда бізге тип сәйкестігі келмейді деп хабарлама шығарылады дамыған жүйелерде толықтық шектеулерін бағдарламалаушы есептің мазмұндық мәніне қарай сипаттайды және оларды тексеру мәліметтерді әр өңдеу кезеңінде жүзеге асырылып отырады келесі толықтылық бол мәліметтердің физикалық толықтылығын қорғау яғни эем жұмысы кезінде жұмыста қандай да бір іркілулер болуы мүмкін да мысалға тоқ қуаты электр қуатына болмай қалуы немесе мәліметтерді машиналық тасушылардың бұзылуы болуы мүмкін сонымен бірге мәліметтердің арасындағы байланыс та да бұзылуы мүмкін мұндай бұлардың барлығы болашақта жұмыстың дұрыс алып жүргізілмеуіне алып келеді сондықтан осындай жағдайларда физикалық толықтылықты қорғау қажеттілігі туындайды енді физикалық толықтылықты қорғау үшін біздер транзакция ұғымын қарастырамыз дамыған мәліметтер қорын басқару жүйелерінде ә, мәліметтер қорын қалпына келтіру құралдары болады арнайы ә, мұндағы ең негізгі қолданылатын маңызды ұғым транзакция ұғымы болып табылады транзакция деп отырғанымыз мәліметтер қорымен өндірілетін әрекеттердің бірлігі ағылшын тілінен аударғанда ә, транзакшн келісім деген мағынаны береді ол тек қана толығымен жасала алатын мағыналы минималды түрде логикалық тұрғыдан ойластырылған операция болып есептеледі транзакция құрамына мәліметтер қорын өзгертетін бірнеше операторлар кіруі мүмкін бірақ осы операторлардың барлығы бірге орындалады немесе бірде біреуі орындалмайды мәліметтер қорын басқару жүйесіне мәліметтер қорын енгізуден басқа транзакция журналыда жүргізіледі енді осы транзакция механизмін қолдануды бір қарапайым мысал түрінде қарастырайық банк жүйесінде әдетте үлкен мәліметтер қоры қолданылады енді осы банктегі мәліметтер қорында клиенттердің біреуі басқа клиенттің шотына ақша аударғысы келеді деп болжайық мәліметтер қорында банктегі мәліметтер қорында әрбір клиенттің ақшасының саны туралы мөлшері туралы ақпараттар сақталады енді шотқа ақша аудару үшін бізге екі өзгерту жүргізу керек яғни клиенттердің біреуінің шотындағы ақша сомасын азайтуымыз керек ал екінші басқа шоттағы ақша сомасын көбейтуіміз керек және бұл екі әрекет бір мезгілде орындалу керек әрине нақты өмірде банктегі ақша аударымы өте күрделі үдеріс болып есептеледі ә, біздер бірақ бұл жерде тек қана қарапайым мысал түрінде қарастырып отырмыз Бірағым, ә, бірақ енді бұл жердегі мәнісі бірдей яғни транзакция механизмін түсінсек қалғаны ол мағынасы бірдей болып келеді бұл жерде сонда транзакция механизмін орындау кезінде осы әрекеттің екеуін бірге орындаймыз немесе бірде біреуін орындамаймыз мысалы енді мынандай жағдайлар болуы мүмкін ә, бірінші әрекетті орындағаннан кейін яғни бірінші шоттағы ақшаның суммасын азайтқаннан кейін қандай да бір іркілу болды деп болжайық ә, мысалға ол физикалық тұрғыдан электр қуаты айырылуы мүмкін немесе программада қандай да бір іркілулер болуы мүмкін иә немесе клиенттік компьютер мен деректер қорының арасындағы байланыс үзілуі мүмкін мұндай жағдайда операциялық жүйені қайта жүктеуіне алып келеді немесе ә, збой болады программада бұл жағдайда мәліметтер қорында не болады бірінші клиенттің шотындағы ақшаны азайту бұйрығы орындалды да екінші бұйрық орындалған жоқ яғни мәліметтер қорыны қарама қайшылығы қарама қайшылығына алып келіп отыр енді мына транзакция механизмі дегеніміз ә, осындай жағдайлардың шешімін табуға мүмкіндік береді бірінші әрекетті орындаудың алдында транзакцияның ә, басы яғни орындалу басындағы бұйрығы шығарылады транзакцияға бір шоттан ақшаны шешу және басқа шоттағы ақшаны қосу операциясы қосылады бұл жерде программада қандай да бір іркілулер болған жағдайда екі операция бірден орындалмай қалады транзакцияның аяқталу операторы әдетте коммит деп аталады бірінші әрекет орындалғаннан кейін транзакция аяқталмағандықтан өзгерістер мәліметтер қорына кіргізілмейді өзгерістер тек қана транзакция толығымен аяқталғаннан кейін ғана жүзеге асырылады бекітіледі яғни осы оператор шықпайынша қорда мәліметтердің сақталуы жүргізілмейді жалпы транзакцияның қысқа болуы міндетті емес бірнеше сағатқа немесе бірнеше күнге созылатында транзакциялар болады біздер тек мысал ретінде ғана қысқа транзакцияның мысалын қарастырдық бір транзакцияның шегінде әрекеттер санының өсу орын алатын ә, жүйелік ресурстардың өсуін талап етеді сондықтан мүмкіндігінше транзакцияны қысқа істеген дұрыс транзакция журналында барлық транзакциялар яғни оның ішінде бекітілгендер де немесе кері шегінумен аяқталғанда транзакциялар енгізіледі қорда сақталған көшірмелерді құрумен бірге жүргізілген транзакция журналы мәліметтер қорының жоғары сенімділігіне жетуге мүмкіндік береді мәліметтер қорын басқару жүйесінің сервері қондырылған компьютерде аппараттық іркілудің нәтижесінде мәліметтер қоры сақымданды деп болжайық бұл жағдайда соңғы жасалған мәліметтер қорының қорға сақталған көшірмесін және транзакция журналын қолдану қажет сонымен бірге мәліметтер қорына сақтық қорға сақталған көшірмесі құрылғаннан кейін бекітілген транзакцияларды ғана қолдану қажет көптеген заманауи мәліметтер қорын басқару жүйелерінде әкімшілікке сақтық қорға сақталған көшірмесін және транзакция журналын пайдалана отырып мәліметтер қорын жаңадан жасауға мүмкіндік береді мұндай жүйелерде белгілі бір уақыт мезетінде мәліметтер қоры сақтық қордағы жинақтауыштарда көшірмесі алынады мәліметтер қорындағы барлық жүгінулер өзгертулер журналына бағдарламалық түрде жазылып отырады егер мәліметтер қоры бұзылған болса онда қалпына келтіру процедурасы жүктеледі жалпы бүгінгі дәріс бойынша осы мәліметтер қорының толықтылығын қорғау тақырыбында келесі дәрісте тағы да жалғастыратын боламыз назарларыңызға рахмет сау болыңыздар